Қарлы күн мақпал, армысыздар құрметті көрермендер. Эфирде сұхбат бағдарламасы. Бірер сағат бұрын елордамызда Астана халықаралық қаржы орталығы өз есігін ресми түрде айқара ашты. Ал осыған орай біздің бүгінгі бағдарламамыздың қонағы Германиядағы Frankfurt Main Finance қаржы орталығының басқарушы директоры Хубертус Ват мырза арнайы келіп отыр. Welcome to Астана, Mr. Ват. Астанаға қош келдіңіз. Thank you very much. It's a pleasure to be here. Thank you. Рахмет сізге. First of all, I know you are one of the partners of Астана International. Біріншіден, сіз осы халықаралық қаржы ұйымының бір серіктестерінің бірі екеніңізді білеміз. Share with you point of view, with your opinion about the potential, about the future. Осы халықаралық қаржы ұйымының болашағы және де осы ел экономикасына қалай әсер ететіні жайлы өз пікіріңізді естісек. Halfway in the One Belt and One Road initiative, which starts in China and ends in Шынымды айтсам, Europe. осы Астана ерекше қалалардың бірі, өйткені оның traditional trading route, and that's a өйткені ол perfect осы position жібек to жолы have a бойында financial орналасқан. center. Why is that the case? Және де Because өзінің осы trade and географиялық business орнының always needs finance. And only with бүкіл finance, әлемді trade is қызықтыратынына flourishing, көзіміз жетіп business отыр. is flourishing. So let me congratulate you that you Және made де that осы decision to have осындай Astana International Financial халықаралық Center set ұйымды up, ашып because I think жатқандарыңызбен it's a шын very жүректен wise құттықтағым and келеді. forward-looking decision. Бұл өте бір ақылды және дана шешімдердің бірі деп есептеймін. Сіздің осы салада үлкен тәжірибеңіз бар екеніңізді білеміз. Қазақстандағы осы ұйым мен Франкфурттағы ұйымның айырмашылығы жайлында не айта аласыз? Осы 300 жыл көлемінде Франкфурттағы халықаралық ұйым өте үлкен тәжірибеге ие болды. Шынымды айтсам, осы Астана халықаралық ұйымы шығыс пен батысты байланыстыратын, сауда-саттықты жандандыруға көмектесетін және де бүкіл әлемді біріктіруге өзінің үлесін қосатын бір үлкен ұйымдардың бірі болады деп ойлаймын. Және де Астана өте жас астаналардың бірі әлемдегі. Және де осы сіздердің 20 жылдықтарыңызбен бір жағынан құттықтап қойғым келеді. You can embrace wholeheartedly new technology. That's a big opportunity. Жаңа технологияларды қолдану арқылы және де осы технологияның ұтымдылығын пайдалану арқылы жақсы нәтижелерге қол жеткізуге болады. Мысалы, сіздер өте жас мемлекетсіздер, сондықтан осы жаңа технология үлкен жаңа мүмкіндіктерге жол ашатын болады. Және Астана әрине осы мүмкіндіктердің бәрін қолданып келеді. Embrace new technology, to foster it, and we are proud to say that as of today, қаржы технологиясы адам айтқыз тез жылдамдықпен дамып келеді. Сондықтан invested place for new technology in finance. Осыған байланысты көп қаржы бөлуді де талап ететін салалардың бірі. Is serving on the advisory board of Astana International Financial Center for fintech matters, and he tells me менің осы жақын таныстарымның бірі Астана халықаралық қаржы ұйымының өткізіп жатқан осындай үлкен ашылу салтанатына байланысты және Қазақстанда жасалып жатқан барлық қаржылық саладағы бүкіл жаңашылдықтар туралы өзінің қызық ақпаратымен бөліскен болатын. Осы Астана халықаралық ұйыммен қай сала бойынша жұмыс жасағыңыз келіп отыр? And Germany does more trade with China than the United Kingdom, France and Italy. Англия мен Франциямен жасайтын үлкен осы қарым-қатынасқа байланысты. Шынымды айтсам, біз Қытаймен қарым-қатынасымызды нығайту мақсатында Қазақстанмен де жұмыс жасауға өзіміздің қызығушылығымыз бар.
in the future. And what I will take away from my visit here is to осы tell my compatriots іс-сапарға келуімнің мақсаты that we should do much more in the Astana International Financial Center. Астана халықаралық ұйымымен бірнеше What about the financial technologies? How do you develop it in Germany? And қаржы технологиясы саласы туралы не айта аласыз? Can Kazakhstan Осы салада comparable in this? Қазақстан қай мемлекеттермен бәсекеге түсе алады деп ойлайсыз? Шынымды айтсам, бұл қызық әрі қиындау сұрақ. Germany is home to the new European payment system. Мысалы, Германияны алсақ, Германия ол европалық төлем ақыларын жүргізу жүйесіне негізделген мемлекет. Because, for example, if you buy something, you can мысалы, сіз бір нәрсені сатып алсаңыз, from your account. So that is an бір нәрсені сатып алсаңыз, ол лезде ақшаны төлеуіміз керек. Және new technologies, e-commerce applications to start. So I think Germany is good in these infrastructure. Барлығы тез арада жылдам қарқынмен жұмыс жасау керек, және де e-коммерцияның дамуына үлкен жол ашты. Мысалы, сіздер өте жас халықсыз, ұлтсыздар. Және де мен сіздерді мысалы қазіргі осы цифрландыру заманының жас ұлты деп айтсам да болады. Мысалы, Германия ол инфрақұрылымдың негізін салып десек, ал Қазақстан өзінің осы тұрғындарына, халқының осы тұрмыс-тіршілігіне сай етіп төлем ақылар жүргізуді қалыптастыруына болады. Do you develop this sphere in Germany, and how do you think why this kind of financing is so actual now? Actually, shame on us. We're really late when it comes to Islamic finance. Yes, we have since 1 year set up also Islamic finance. We have the first Islamic finance institutions. Осы ислам қаржыландыруына басымдылық білдіріп отырмыз бізде. Some financial institutions of this region, of this wider Eurasian region. Шынымды айтсам, осы Евразия құрлығында орналасқан мемлекеттердің көбіне осы ислам қаржыландыруына өте бір маңызды жаңашылдық болу керек. Қазіргі таңда осы біздің өзіміздің тәжірибемізге сүйене отырып, және де бүгінгі осы қаржылай орталықтың ашылуына байланысты significant capital pools who will ask for this sort of service, and we learn in the West that Islamic finance is absolutely on par, and you will be able to have similar services which will comply with Islamic пайда әкелу жағынан да және шариғатқа сәйкес келетін заңдарына бағына отырып, инвесторларға көптеген пайда әкелетінін біз дәлелдей алатын сияқтымыз. Thank you. Mr. Wet, do you know about the financial systems in other countries in Central Asia? Сіз осы орталық Азияда және басқа мемлекеттердегі қаржылай жүйесі туралы не айта аласыз? Және де осыған байланысты осы жаңа осы бізде ашылып жатқан орталық солардың барлығын басын біріктіретін хабқа айнала ма? We have in quite a few financial centers in the region, working with them, having a close exchange. And by the way, and that's probably an interesting part, because I know Astana is looking very much to Singapore. I worked in Singapore in the late 1980s. Мысалы, Сингапурде 1980 жылдары жаһандық нарыққа шығар кезде five financial centers in the world, and I understand that it's very much a place Astana is looking to. 1980 жылдары ол әлемдік нарыққа шыға бастады, ал қазір ол осы әлемдік нарықтың шыңына жетті деп айтсақ болады. Дәл қазір осындай нәрсе осы Астана өзі жас мемлекет ретінде жаһандық нарыққа шығып жатыр, және де мен болашақта оны Сингапур сияқты мықты экономикалық дамыған мемлекеттердің қатарына қосылады деп айта аламын. Және
және де сіздердің осы өздеріңіздің дәстүрлеріңіз және де мықты технологияның болуы. Осы қаржылай орталықтың әлемдік деңгейдегі ең мықтылар қатарына қосылуына жақсы қадамдар жасалып жатыр. Бірақ бұл міндетті түрде тез арада болуы міндетті емес, ол жаймен нақты жасалған қадамдар арқылы сіздер қол жеткізесіздер. Transport infrastructure, looking back to the history of roads and rails, is always along that roll and rail when business starts to develop, and you're right in the middle of it. So that's your edge. Use this as a competitive advantage. Pull finance from the region, сіздер өздеріңіз осы бизнес саласында да дамып келе жатқан кезде өздеріңіздің осы басқа мемлекеттердің тәжірибесіне қарап та көп нәрсе үйренуіңізге болады. Біз білеміз, Германия өте дамыған мемлекеттер қатарында. Ол жақтың бизнесі де өте жоғары деңгейде. Осыған байланысты Германияның бизнесмендері, кәсіпкерлері осы біздің халықаралық ұйыммен серіктестік болуға ниетті ме? That's one of my basic philosophies. Saying, I think we are here. Менің ойымша біз бұл жерге келіп отырмыз. Сақтандыру, банкинг саласында. Және де қаржылай саласындағы барлық. When you ask where is the area, I think trade financing will be the key area, because that's where financial services сауда саттықтың дамуы осы кез келген инвестицияның негізгі кілті болу керек. Already very well, but you think one has a product somebody else likes to have, or has a service somebody else likes to have. So the role of finance is to build the bridge and build the trust by its instruments to make sure those who purchase and those who deliver кез келген сауда саттықтың және де осындай қаржылай орталықтардың дамуына ең маңызды нәрсе ол адамдардың және кәсіпкерлердің оған деген сенімділігі болу керек. Осы сенімділікті құру үшін бірнеше уақыт әрине керек болады. Және де менің ойымша осы Германияның инвесторлары да уақыт өте Қазақстанның халықаралық қаржы ұйымына деген сенімділігі артып. Mr. Wet, thank you very much for your interview, but сіздің сұхбатыңызға көп рахмет. Өкінішке орай біздің тікелей қосылымның уақыты өте шектеулі. Болашақта сіздің корпорацияңыз біздің елмен жақсы серіктес болады деген үмітім бар. Үлкен рахмет сізге де. Құрметті көрермендер, естеріңізге сала кетейін, бүгін сұхбат бағдарламасының эфирінде Германиядағы Frankfurt Main Finance қаржы орталығының басқарушы директоры Хубертус Ват мырза болды. Назарларыңызға рахмет. Эфирде келесі жүздескенше.